Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар! Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы – жазықтықтағы координаталар әдісі. Бүгінгі сабақта сіздер центрі, координаталары А және Б сандары болатын нүктесі және радиусы R болатын шеңбердің теңдеуі, x минус А-ның квадраты плюс y минус B-ның квадраты тең болады R квадрат түрінде болатынын білесіз. Сонымен қатар, берілген теңдеуі бойынша шеңбердің центрі мен радиусын анықтауды және шеңберді салуды үйренесіз. Ал енді барлығымыз бірге бағалау критерийлерін құрайық. Бүгінгі сабақта сіздер x минус а-ның квадраты плюс y минус b-ның квадраты тең болады r квадрат формуласы центрі а және б сандар болатын нүктесі және радиусы r болатын шеңберді сипаттауды білесіз. Берілген теңдеуден шеңбер центрін және радиусын анықтауды білесіз. Теңдеумен берілген шеңбердің графигін салуды үйренесіз. Айқын емес түрде берілген теңдеуден толық квадрат көмегімен шеңбердің жалпы теңдеуін айқын түрде көрсете аласыз. Есептер шығару кезінде ереженің қасиеттерін қолдана аласыз. Оқушылар, алдарыңызда шеңбер, берілген нүктеден бірдей қашықтықта жатқан нүктелердің геометриялық орны. Ал енді, берілген нүкте дегеніміз ол қандай нүкте? Ол шеңбердің центрі деп, ал берілген қашықтық ол шеңбердің радиусы деп аталады. Ал хорда мен диаметр ше? Хорда дегеніміз шеңбердің кез келген екі нүктесін қосатын кесінді. Алдарыңыздағы суретте хорда ол А, Б кесіндісі. Ал диаметр дегеніміз ол центр арқылы өтетін хорда. Алдарыңыздағы суретте ол СД кесіндісі. Ал енді оқушылар, суретке назар аударыңыздар. Бізге суретте шеңбер берілген. А нүктесі ол біздің шеңбердің центрі болып саналады. Ал С нүктесі шеңбердің бойындағы нүкте болып саналады. Координаталы жазықтықта орналасқан кез келген нүктенің екі координатысы болады. А нүктесінің координаталары А және Б сандары болсын. Ал С нүктесінің координаталары X және Y сандары болсын. А және С нүктелерінің арақашықтығын табайық. Ол үшін екі нүктенің арақашықтығы формуласын қолданамыз. Сонда бізде AC квадрат тең болады X минус А-ның квадраты плюс Y минус B-ның квадраты. АЦ кесіндісін басқаша қалай атауға болады? Дұрыс айтасыздар. Ол біздің шеңбердің радиусы. Сонда оқушылар, қараңыздар. Радиустың квадраты тең болады x минус а-ның квадраты қосылған y минус b-ның квадраты. Сонымен бірінші формуланы дәптеріңізге жазып алыңыз. Шеңбердің теңдеуі. Мұндағы А нүктеміз центрі, ал R дегеніміз ол радиусы, X және Y дегеніміз шеңбердің нүктесінің координаталары болады. Суретке назар аударыңыздар. А нүктесінің координатысы қандай сандар? 5 және 5. Ал радиусы нешеге тең? 3-ке. Сондықтан біздің шеңбердің теңдеуі x минус 5-тің квадраты қосылған y минус 5-тің квадраты тең болады 9 болады. Ал енді екінші формулаға назар аударыңыз. Қандай айырмашылық көріп тұрсыз? Шеңбердің центрі координаталар басында орналасқан,
Яғни, ол 0-де 0 сандары. Сонда, біздің шембердің теңдеуі x квадрат қосылған y квадрат тең болады, r квадрат болады. Бұл центрі координаталар басында болатын шембердің теңдеуі. Дәптеріңізге жазып алыңыздар. Яғни, оқушылар, бізде екі жағдай болады. Егер бізде центрі координаталар басында болатын болса, онда шембердің теңдеуі x квадрат қосылған y квадрат тең болады, r квадрат болады. Ал егер де координаталар басында болмаса, онда x минус a-ның квадраты қосылған y минус b-ның квадраты тең болады, r квадрат болады. Алдарыңыздағы суретке назар аударыңыз. Егер бізде центрі координаталар басында болса, онда оның координаттары 0-ден 0 болады. Ал радиусы 5-ке тең. Сонда мына суреттегі шембердің теңдеуі x квадрат қосылған y квадрат тең болады, 25-ке тең болады. Шембердің теңдеуін жазу үшін алдымен центрінің координаттарын табу керек. Радиустың ұзындығын табу керек. Центрінің координаттары мен радиустың теңдеуге салу керек. Мысалы, оқушылар, мына суреттегі шембердің біз сіздермен центрінің координаттарын, радиусын және теңдеуін жазуымыз керек. Дескрипторға назар аударыңыздар. Центрінің координаттары қандай сандар болады? Иә, 0-де 0. Ал радиусы нешеге тең? 2-ге. Сонда біздің шембердің теңдеуі қалай болады? X квадрат қосылған Y квадрат тең болады 2-нің квадраты. Немесе X квадрат қосылған Y квадрат тең болады 4. Екінші мысалға назар аударыңыздар. Мына суретте шембердің теңдеуін қалай жазамыз? Алдымен центрін анықтаймыз. Одан кейін радиусын, одан кейін теңдеуін жазамыз. Центрінің координаттары қандай сандар? 1-де 4. Ал радиусы нешеге тең? 3-ке. Сонда шембердің теңдеуі қандай болады? X минус 1-дің квадраты плюс Y минус 4-дің квадраты тең болады 3-дің квадраты. Немесе, x минус 1-дің квадраты қосылған y минус 4-дің квадраты тең болады 9. Тапсырманы орындап көрейік. Берілген шембердің теңдеуін пайдаланып, шемберді декарттық координаттар жүйесінде сызыңыз дейді. Дәптерлеріңізге 4 координаттық жазықтықты салыңыз. Сол жазықтықтарда берілген теңдеу бойынша шемберлерді салып көріңіз. Ал енді өзіңізді тексеріңіз. Сіздің жауаптарыңыз мына суреттегі жауаптармен сәйкес келді ме? Жарайсыздар, мен сіз үшін қуаныштымын. Сіз бұл тапсырманы қалай орындадыңыз? Өзіңізді бағалаңыз. Сәйкестендіруді орындап көрейік. Теңдеулер мен графиктерді сәйкестендіріңіз. Қалай ойлайсыздар? Қалай болады екен? Өзіңізді тексеріп көріңіз. Жарайсыздар. Сіз бұл тапсырманы қалай орындадыңыз? Өзіңізді бағалаңыз. Ал енді екінші тапсырманы орындап көрейік. Берілген теңдеулер бойынша шембер салыңыз. Алдымен сіздер шембердің теңдеуін жалпы түрге келтіру керексіз. Ол үшін біз толық квадрат формуласын қолданамыз. Одан кейін сіз ықшамдап шембердің центрінің координаттарын анықтау керексіз. Яғни біздің шембердің центрінің координаттары минус 1 және 1 сандары болады. Ал радиусы 3-ке тең болады екен.
Сонда біздің шеңберіміз мынандай түрде салынады екен. Дәптерлеріңізге жазып алыңыз. Сіз бұл тапсырманы қалай орындадыңыз? Өзіңізді бағалаңыз. Үшінші тапсырмаға назар аударыңыз. Егер де бізге шеңбердің диаметрінің ұштары болатын С және Б нүктелері берілген болса, онда осы шеңбердің центрінің координаталарын, радиусын, ұзындығын және теңдеуін табуымыз керек және жазуымыз керек. Дескрипторға назар аударыңыздар. Сіз бұл тапсырманы қалай орындайсыз? Алдымен біз диаметрінің ұзындығын табамыз. Ол үшін екі нүктенің арақашықтығының формуласын қолданамыз. Диаметр бізде 6-ға тең екен. Одан кейін радиусты анықтаймыз. Радиус бізде 3-ке тең екен. Одан кейін шеңбердің центрінің координаталарын анықтаймыз. Ол 1-де 0 сандар екен. Одан кейін шеңбердің теңдеуін жазатын болсақ, x минус 1-дің квадраты қосылған y-дің квадраты тең болады, 9 болады екен. Жарайсыздар. Мен сіз үшін қуаныштымын. Сіз бұл тапсырманы қалай орындадыңыз? Өзіңізді бағалаңыз. Ал енді сіз мына тапсырманы өз бетімізбен орындап көріңіз. Оқушылар, бүгінгі сабақта біз сіздермен x минус a-ның квадраты қосылған y минус b-ның квадраты тең болады r квадрат формуласын сипаттауды білетін боламыз. Яғни сіз сабақтың соңында осы формуланы сипаттауды білесіз бе? Сіз центрін мен радиусын анықтай аласыз ба? Графигін сала аласыз ба? Толық квадрат көмегімен шеңбердің жалпы теңдеуін айқын түрде көрсете аласыз ба? Есептер шығару кезінде ережен қасиеттерін қолдана аласыз ба? Егер де сіз осы сұрақтарға «я» деп жауап берген болсаңыз, сіз бүгінгі сабақта мақсатқа жеттіңіз. Бүгінгі сабақта алған біліміңізді одан әрі пысықтау үшін төмендегі сілтемелер арқылы өтуіңізге болады. Ал енді бүгінгі сабағымызға рефлексия жүргізейік. Мен сабақты қалай игердім? Мына сөйлемдерді жалғастырыңыз. Бүгін мен сабақта игердім. Мен сабақтың бұл бөлігіне сенімдімін. Бұл бүгін мен үшін сабақтың ең қиын бөлігі болды. Бұл қиын болды. Себебі жарайсыздар. Назарларыңызға рахмет.